14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жиырма ғасырға өкпеміз жоқ, бәрін берді. Ғылым, білім, технологияның орны төрде. Шама келгенше елеспек боламыз. Роботтанған ғаламда отырып алып, ғаршыға көздігеміз. Бірақ сол бәрін берген ғасыр біраз нәрсені алып қойып жатыр. Анығы, ақылдысын беріп, ақылымызды алып қойып жатырма. Қалай? Мен өзім, мысалы, өзіміздің тәуелсіздігімізді жариялауға жақсылап баяндамамды жасап шықсам екен деген ойыменен трибунаға қарай келе жаттым. Бүгін біз адамдар неге ұмытшақ болып барады деген тақырыпты талдап көреміз. Қазақтың сұлтаны біздің отанымыздың тәуелсіздігін биік мінберден бүкіл әлемге жариялаған тұлға. 90-ның екеуіне келсе де тарихты, хрониканы келешекке хат жазғандай уақытына дейін айтады. Есте сақтауы мықты. Сонымен ұмытшақтық дегеніміз не? Есте сақтау қабілеті неге төмендейді және бұл сырқат неге жасарып барады дегенге жауап іздейік. Бірақ жүрегіміздің түбінде бәріміз салауатты өмір салты деген әдемі сөзді білеміз. Шылым тартса, оның үстіне арақ ішсе, біздің кейбір жас балалар, жас өспірімдер соңғы уақытта жаңғыз шылым тарту емес, неше түрлі бірдеңелерді нетеді ғой, әлгі наркотикке жақын. Сондай балаларда өте жылдам естің бұзылуы болады. Өте жылдам. Түріне қарайсың, 23-ке келмеген ол ақылы, ұмытшақтығы үлкен бір 70-80-нен асқан кісіден артық болады. Нең жоқ деймін, Нұрсеріп? Сумка? Артың әлініп тұрған не? Артың әлініп тұрған не? Иығыңа. Мен 50 жылдан артық сабақ берем, медицинский университет кафедра психиатризіне. Бұрын Альцгеймердегі Алматыда таба алмайтынбыз. Тек неден оқылықтан ғана оқитынбыз, осындай осындай ауыр болады деп. Өкінішке қарай қазір Альцгеймері бар, көптеу. Альцгеймер деген қорқыныш туралы біразден кейін айтамыз. Сонымен ұмытшақтықтың жастар арасында таралуына біріншіден біздің өмір сүру образымыз жауапты, екіншіден ақпарат. Өзімізге, өмірімізге қажеті жоқ ақпаратты үйіп төгіп жадымызға сіңіре береміз. Харам заттарға қарау бастаумен адамның жүрегіндегі, көзіндегі нұр кете бастайды. Ал содан кейін адамның зейіні әлсірей бастайды. Біздің кезде айтып мына жаңағы әлеуметтік желі соқты дегеннің өзі жоқ болды. Біздің бағымызға қарай біз бала кезде кітап оқып қалдық. Жаңағы ата-апамыздан ертектің де қалдық. Қазір мысалға біз бір адресті біреу айтып жатса жаңағы, ол бір жерде айтып жатса, оны ертең қарай салам ғой, жерден жаңағы GPS бар, не бар, соған сенім артып алып қаламыз да жаңағы. Соған әбден сенген біз таба саламыз, жаңағы местоположение дейді, осындай жердемін деп. Мынаны айтып жатқаннан, оны есте сақтап жатқаннан, ана бірдеңені қазір балаларға да айтсаң, жаңағыны бірдеңені жазып ал, осындай десең, соткаға түсіре салайыншы, или бүйтіп аудиоға жазып салайыншы. Осындай адамдар ұмытып қалып, есіне түсіре алмай қалатын заттардың ішінде үйдің кілті мен көліктің кілті көш бастап тұр екен. Одан кейін орынға телефонның қайда қойғанын білмей ұзақ іздейтін жандар жатады екен. Осылардың қатарында теледидардың пультін іздейтіндер де бар. Ғалымдардың зерттеуінше, әрбір адам осы аталған заттарды іздеуге күніне шамамен 20 минут уақытын жоғалтады екен. Бұл тек біз атағандар ғана. Үйде жүріп, әр нәрсені іздей берсеңіз уақыттан уақыт қала ма? Мектепте қаламсабын құлағына қыстырып алып, қайда қойдыңдар деп оқушыларды шыжғырып жататын ұстаздар болады. Борға жіберсе, басқа нәрсе сұрап келетін оқушылар да болған. Иә, ұмытшақтық бұрын да болған, бірақ қазір бұл мәселе эпидемияға айналып бара жатқандай. Немесе Сұлтан Сартайұлының көңілін жастар неге қалтырды? Мен қазіргі жастарға көп жағдайда өте өкпелімін. Ай, бұлар ең ақыры газет оқуды қойды. Мен қандай газет шығаттарым шығатын білесіндер ме десем, кейде сонда айта алмайды. Сендерді дедім, тек мемлекет емес, біріншіден ата-аналарың сендер оқсын. Мына босқа уақытты ноқатпенен, білімменен толтырсын деп жіберіп отыр. Сондықтан сендер көп оқуларың керек, көп білулерің керек.
Аз уақытқа есте сақтау. Бірнеше секунд, немесе минут бұрын біліп тұрғаныңның есте сақталуы осы. Бұл кезде мидың алдыңғы, яғни префронтал бөлігі өтпелі есте сақтау орны болып табылады. Бұл жерге келген сигналдар бірнеше секунд жадыда ұсталып, кейін кері қарай итеріледі. Яғни бірнеше секундтан кейін сіз оны ұмытасыз. Яғни бұл сіздің миыңыз аса маңыз бермеген тақырып деген сөз. Қабырғадағы сағатты, заттардың түсін, адамның күлкісін, үстеліңдегі затты, тіпті жүректің қағысын сіз тым қысқа уақытқа есте сақтап отырасыз. Сосын өзі автоматты түрде ұмытылады. Ал егер осының бәрін есте сақтай берсек не боламыз? Логикаға салсақ, миымыз жарылып кететін сияқты. Демек, ескірген ақпарат есіктен шыға тұрады да, жаңа ақпарат кіреді деген сөз. Қарапайым формула. Айтпақшы, есте сақтау қабілетінің қабілетті болуы тұқым қуалайтынын қазіргі дәрігерлер айтып жүр. Орта мерзімді есте сақтау. Миға баратын сигналдар мағыналылығына қарай, эмоциялық маңызына қарай орта және ұзақ мерзімді жадыға сақталады. Орындалуы тиіс, бірақ сіз уақыт таппай жүрген жұмыстар болуы мүмкін. Қанша уақытқа созылса да, ол мәселе сізбен бірге жүреді. Оны естен шығармайсыз. Ал бұл міндетті орындаған соң, біраз уақыттан соң ол туралы мүлде ұмытасыз. Орта мерзімді сақтау дегеніміз осы. Яғни белгілі бір міндет орындалғанға дейін ғана сізбен бірге жүретін есте сақтау. Ұзақ мерзімді есте сақтау. Қайғы, қуаныш, үрей секілді жағдайлар жадыны күшейтеді. Айталық, жүрек ұстамасында болған қиындықтар, денеге із салған жарақаттар, күтпеген жерден естілген ауыр сөздер. Мұндай жағдайлар ұзақ сақталады. Мәліметтер орнықты жадыда жиналып, сақталып тұрады да көп жылдардан кейін кері шақырылады. Мысалы, менің өзім шешім 96-ға дейін қайтыс тұрып, мынау телефонның номерларын мен блокнотика жазып отсам, ол есінде сақтайтын. Мен үйіне барып айтқанда маған ұрсатын. Сен өзің дәрігерсің, өзің профессорсың, неге есіңе сақтамайсың деп 96-ға дейін келіп есі дұрыс болды. Сондықтан әр адамның есіне сақтау өзі генетически әртүрлі болады. Отан, отан, бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуіңде күйік екен. Отанды сүйгеніңде күйік екен. Кәусар актер Жәнібектің ерке қызы. Әкесі тұтас қойылымның сөзін жаттаса, бұл өлең жаттайды. Ал аталары ақын болған. Генетика алдамайды дегеніміз осы. Ол қыз өсіріп тәрбиелеп отырғаным, мен жаңағы қызым 3-ші сыныпта оқиды қазір. Осы республикалық жаңағы үлкен-үлкен байқаулардың жаңағы Шахан оқулары дейміз, Мұқағали оқулары дейміз. Солардан бас жүлде алып жаңағы үлкен жетістіктерге жетіп жүрді. Сол қазірден бастап мен оны жаңағы мақал мәтел, кітап, ертегілер көп оқуға, өйткені балалар қазір кітап оқымайды ғой. Қазір жаңағы әлеуметтік желдейміз басқа туасап соткімен ойнап кетті. Сол қазіргі күнде сол қазіргі ақындардың, бұрынғы ақындардың өлеңдерін оқытып, ол деген қазір бәленбай шумақтап 100-200 өлеңге дейін жаттатсаң жаттай береді олар. Сигналдар жадыға сақталғанда бар жүйке клеткаларына ескерту келеді. Көп кітап оқу, тақпақ жаттау, түрлі қуанышты іс-шаралар атқару жады әлсіз болса да оны орнықты жадыға айналдырады. Ұмытшақ болмаудың тағы бір жолы бар. Ең негізгісі дейікші, ол дұрыс тамақтану. Уақытты елемей, еске түскенде ғана жылаған асқазаныңды жұбатып жүрсең, өзіңнің жадыңды өзің құртып жатырмын деп есепте. Темірдің жетіспеуі, ұяттың жетіспеуі тікелей ақылға әсер етеді. Тікелей. Бірінші нұқсан келтіретін жері ақылға. Сондықтан да ұят жетіспеуімен біз күрестік. Өйткені оқу қабілетіне нашар болып кетті балалардың. Тағамның адамның ақыл ойына, ойлау жүйесіне, есте сақтауына ықпалын түсінген шығарсыздар. Ұят пен темір сіздің есіңіздің ескірмеуіне кепіл. Есте сақтауды жақсарту үшін қосымша тағам өнімдерін енгізуіміз керек. Ол арнайы бір лицейде, гимназияда, арнайы математикалық, физикалық жаңағы бағдарламада бағытта оқыған бала мектеп балдарына лицейлерге негізі енгізілген. Оған көбірек балық өнімдері кіреді. Құрамында омега 3, омега 6 ең құнды жаңа майлардың бары организмдегі сол есте сақтау қабілетті жақсартады. Сөздің жаны бар.
Ел боламыз десек, алдымен балабақша мен мектептердегі тамақ сапасына көңіл аударуымыз керек болар. Қазір әлемнің көптеген елдері бұны маңызды мәселе санайды. Сосын тәттіқұмарларға арналған тосын сыйымыз бар. Шынын айтсақ, бұндай жауапты өзіміз де күтпедік. Қант деген сөз, ол ғуп. Ол кәдуілгі адамның ой жүйесін, ақыл ой жүйесін, денсаулығын үлкен жаулық әсермен істегізетін. Өте қауіпті қант. Ең қауіпті андай пындай дейді. Қант кәдуі орыстарда емес, дүниесінде мынандай ұғым бар. Қант әппақ, таптаза. Қара шай іш, қант салмай іш дейтін өлең бар еді ғой. Сол дұрыс өлең екен, құрметті көрермен. Балаңыз тәтті сұраса, тісін түседі деп қорқыта бермей, осыны түсіндіргеніміз дұрыс шығар. Енді діни тұрғыдан бір қарайық. Қарилар дайындайтын мектепте болдық. Мұнда 70 бала ата дінімізді танып білуге машықтанып жатыр. Шет тілдерін үйренудің есте сақтауға күшті әсер беретінін ескерсек, Құран кәрімнің 604 бетін жаттап алудың қабілетті қалай шыңдайтынын айтпаса да түсінікті болар. Абдулазиз осында ұстаз, шәкірттердің есте сақтауы мықты деп мақтанып айтады. Айтпақшы, бұрында тақуа кісілер есте сақтау қабілетін нашар, тез жаттай алмайтын жандарға 4 рақаттық намаз оқуға және артынан арнайы дұға жасауға кеңес берген екен. Құран оқып бастап жатқан кісілер, Құран жаттауға ниеттенген кісілер алғашқы басында қиын санайды. Ал оны жаттап бастаған соң Алла Тағаланың өзінің жеңілдігі болады. Адамның зейіні ашыла бастайды, жаттау қабілеттері көбейеді және адамның ұмытшақтығы жойылады. Сұрақ қоюға ұялмаңдар. Мына сұрақ дегенің өзі ойланған адамдардан ғана шығады. Ойланбайтын еш нәрсе сұрақ ешқандай сұрақ тумайды ондай адамнан. Сондықтан сендер егер лекцияда, бөтен уақыт жағдайларда сұрақ бермесеңіздер, сол ойланбайтын адамдардың қатарында қалып қоясыңдар. Терри Гиллиам есімді голливудтық режиссер бар. Жадылары жоқ ұрпақ туралы кино түсіргім келеді депті ол. Достарының аттарын, телефон нөмірлерін, маңызды күндерді естерінде ұстай алмайтындар туралы. Бүгінгінің баласы кез келген сұрақтың шешімін табу үшін интернетке жүгіреді. Википедиядан қарап, Google-дан іздеу үшін. Окей, Google деген сөздің қасында атаңның ақылы ойнамай қалатын замандамыз қазір. Бұл жадының жаппай қырғынға ұшырауы, жойыла бастауы дейді білетіндер. Енді мен өзім актер болғаннан кейін, жалпы біздің салада театрда істеген кезде үлкен-үлкен рольдер кезігеді жаңағыдай. Монологтар болады. Анан көрген кезде шошып кетесің, мына қайтып жаттайым деп. Бірақ негізінде процесс жаңағы. Оны сөзбе-сөз жаттасаң, өлең болсын, жаңағы монолог болсын, қиын болады. Ал оны түсініп, бұның не, бұл не айтып тұрмын, бұны мен не айтқым келіп тұр деп, сол образға еніп, соны жан дүниеңмен түсінетін болсаң, өзінен-өзі оп-оңай қалай жатталып кеткенін білмей қаласың да. Бір ғалымның айтқаны бар. Бұлар қазіргі жастар бөгде планеталықтар. Бұл ұрпақта тек үнемі желігу, бір нәрсеге тек қысқа фокуспен қарау. Барлық нәрсені тез және сол жерде білуге құмарту. Яғни, күте білмейтін адамда жады жоқ деген. Енді Альцгеймер дерті туралы бірер сөз. Тек Альцгеймер мен ұмытшақтық екеуі екі бөлек екенін ұмытпаңыздар. Ең алғашқы уақыттарда жай ғана ұмытшақтық болады. Кішкене бірінші сәттерінде. Мысалы, қайшыны бір жерге қойса, сөмкесін ол уақытта Альцгеймер екенін білінбейді. Бара-бара бұл көбейеді. Сосын бара-бара сол кісінің жүрісі, мынау енді бала өсіп келе жатқанда біреудің көмегі керек қой, сол сияқты болады. Өзі сыртқа шыққанда да таба алмай қалатындай болады. Өзінің мнениесін айта алмайды, өзінің выводысын айта алмайды. Сатымен болады. Бір күннің ішінде Альцгеймер болмайды. Кей адамдарды 5 жыл мүмкін созылады, кейбір адамдарды 10 жылда мүмкін созылады. Ұмытшақтықтың пайдасы да бар екен табиғат үшін. Кәдімгі талда жүретін тиіндер үнемі жаңғақ үзіп алады екен де жерге көмеді екен. Сосын 5 минуттан соң әлгі жаңғақты қайда көмгенін ұмытып қалады екен. Есесіне сол жаңғақтардан басқа ағаштар өсіп шығады. Құдайдың құдіреті деген осы. Жасы келгенде, қартайғанда ұмытшақтыққа орна бастаған жандарды қазір электрошокпен емдеуді меңгеріп жатыр бұл әлем. Электрошоктың адамның жадынан өшіп кеткен кейбір естеліктерді қайтып әкелетін қабілеті бар деседі. Демек, сіздің жадыңызда ақпарат толықтай өшіп кетпейді деген сөз. Біз осы бағдарламаны түсіру барысында бір нәрсеге көз жеткіздік. Егер
есте сақтау қабілетіңіз мықты болсын десеңіз, міндетті түрде кітап оқыңыз.